не үшін инфобизнесті бизнес деп ойламайды адамдаргеморой болса бизнес геморой емес болса бизнес емес деп ойлайды да ақшакө деген миф е қалтаға алатын ақша миф инфоциган деп айтуға болмайды деп айттым өйткені циа деген ұлт инфо қазақ десе жаман ғой мысаы үшін ше бірақ бізге ақша мақсат болған жоқ ешқашан да февральда ме сегізінші айда ақша алдым да бірінші рет не сен нарықта жоқ генийсің ешкімнің басына келмеген затты ойлап таптың не ешкімге керек емес затты ойлап таптың да көп жағдайда екіншісі да қын айтайын үшінші мифқа елдегі жоқ жаңа өнім кіргізу керек бағанағыны бір кішкене бүйтіп толықтыруға болатын сияқты изобретение емес инновациямен айналысу керек деп ше міне қараңыз ескендір мырза дейді өзіңіз жынды болып қалдыңыз ба дейді қараңыз или бұрыннан сондайсыз ба дейді ескен мырза қандайсыз бұрыннан бұрыннан сондайсыз иә слишком тупым не видите слишком тупым не видите себя дейді один раз задали вопрос дейді әне қараңыз вам ответили дейді а вы до конца бір сұраққа қадалдыңыз да қалдыңыз дейді соның кесірінен дейді тақырып толық ашылмай қалды дейді құлан мырза дейді до того нерв ұстағаны көрініп тұр дейді ұқұлан қуаныш шомбай сабырлы болып қалыпты дейді туу таң қалып тұрмын дейді вобще қатты ұнады адам біледі екен да не жазу керек тани деген иә таниды екен қош келдіңіздер бүгін өткендегі тақырыптың жалғасы ассалаумағалейкум бұл төртеу түгел болса подкастты енді сіз біздің тұрақты көрерменіміз Ә, шығарсыз деп біз ойлаймыз егер бұға, бұл подкастқа өзіңіз случайно келіп қалған болған болсаңыз онда подписка бөлім жасауды ұмытып кетпеңіз бізге әйтпесе ә, білесіз ба мәке мынау бі, бір сурет жіберсек болады ғой қазір картинка қандай екенін білесіздер ма жүз жеті видео бар мәке жүз отыз жеті мың подписчик қай жерде бізде ма ұм, телека, неде ютубта жүз отыз жеті мың жүз видеоға жүз отыз мың подписчик әр видеомызға мың сонда миллион алу үшін сонда мың видео түсіру керек қой миллион подписчик болу үшін Ө, қош келдіңіздер өткен тақырып өте бір бір әдемі тақырып болды ескен мырза сізге ұнады ма ұнаған жоқ па ұнады жақсы бір жаңа комментарий көрдіңіздер ескен мырза сұрақ қоюыңыздағы мақсатыңызды бір түсіндіріп кетсеңіз ну бірінші кезекте өзім түсіну иә yeah. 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 ол ескендір мырзаны д танымаған кезде солай көрінетін шығар басында ыыы нервты ұстатады деп кейбір адамдар айтатын бірақ мен айтамын ескендір мырзаның соның сұрақтарының арқасында ғой ашылатын көб сондықтан бұл тұздық ретінде беріп отырады ә, мәке қош келдіңіз бүгін әдемісіз бүгін стиль я на стиле болып отырсыз мотоцикл сезонына дайындалып жатырмынсағы бүгін мотоцикл айдаудың орнына төрті түгел болсанп түсіруге келдік күн шығып жатыр екен айдаық тдан кейін сабақ менде қош келдіңіздер бүгінгі біздің тақырыбымыз кәсіптегі бизнестегі мифтар деп аталады бір мынандай бір ремарка болып қалуы мүмкін мына жерде өңшең инфобизнесмендер жиналып алып бизнес туралы айтқаны қалай кетті деп кейбір кісілер айтуы мүмкін айтып жатыр айтып жатыр да кеше мен сторис салдым мәссаған ана жерде жаңағы баспен жұмыс стористен мынандай история шығардыңыз тұр тұрып әдемі бітті енді а, сонда анау кейбір кісілер айтады да мә қуаныш мырза кезінде жұмыс істеген екенсіз ғой деп мен айттым кезінде қуаныш шомбайдее бір түнде пайда болған жоқ қой ресторан жасадық ол ресторан действительно әлі міне жеті жыл істеп жатыр оңай емес қой ресторандар негізі өте көп жабылады р сұрақ қойсам болады ма а не үшін инфо бизнесті бизнес деп ойламайды адамдар ең қиыны ғой наоборот енді андай ғой ны оны ақталып қажеті жоқ енді адамдарң басын адамның баспросто жай қойып отырмын да жоқ енді адам енді ойлаймын көп адамдарда мынандай бір не бар сияқты геморрой болса бизнес геморрой емес болса бизнес емес деп ойлайды да менің ойымша и себ инфабизнесте геморрой жоқ деп ойлайды тез ақша табу жағынан оңай бизнес қой өндіріс ашқаннан гөрі өнім шығарғаннан гөрі олай болмаса неге елдің бәрі жаппай соған барады солай деп ойлайды ғой қанша адам барып жатыр миф номер бір қараңыз миф номер бір инфобизнеске байланысты болсыншы инфобизнес сұрағыңызды қойыңыз қанышыңызшы мынау кісінің жоқ сұрақ мынандай менің ойымша инфобизнеста ақша табу тездеу басқа саламен салыстырған кезнде және оған кіру үшін ана кіру жеңіл да бастап кете салу үшін мысалы өндіріске кіру үшін сен бір негізгі құралдар алу керексің цех ашу керексің тағы басқа мүмкін қиындықтары көп та сервисқаға келетін болсақ тура солай белгілі бір біліктілік қажет болуы мүмкін басқа болуы мүмкін а инфобизнесқе келген кезде сен бір курс сатсаң сен өзің өміріңдегі бір тәжірибеңді алып рәсімде сата салатын сияқты болып көрінсі мен авайте былай айтайын қараңыз ішінде кез келген бизнес қиын бірақ бинестрдың ішінде мынау оңай болмаса не үшін онда бәрі жаппай барады сұрақ осы солай ойлайды солай ойлайды басында бірінші адам шынымен инфобизнесті оңай деп ойлағанымен кіреді бұл жақта қараңызшы басында мысалы бір курсты алайық жүз мың теңгеге сатты деп алайық үш айға сатты деп ол жерде басындағы адам санай алмағандықтан сол жүз мың теңгенің барлығы маған түседі деп ойлайды ал қарасаңыз ол жерде ыыы ә, ә, отдел продаж бар маркетинг бар стоимость клиента бар одан кейін ә, ол сенің түсірген видео сабағың бар оның сопровождениесі бар үш ай бойышы арендаң да ә, да ә, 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 бар басқа нәрсең бар комиссиясы бар ә, комиссиясы бар ә, ә, ең соңында алып келетін болсаң рентабельность бизнеса где то бір отыз процент қалады да қалса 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 енді қараңыз 30% процент ол күшті бизнес иә күшті бизнес енді отыз процент қалса былай ойлайық ал енді мысалы обычный бір товар бар ол, ол жерде шынымен мысалы жеті мың теңгеге алды оны жиырма мың теңгеге сатады о бұл жерде қарасаң бір аз қосып тұрған сияқтысың инфо қарағанда бірақ бұл жерде де ең соңғы кәдімгі сенң рентабельіс санаған кезде бұл жерде 30% процент қалады бірақ екеуінің айырмашылығында екеуінің айырмашылығында инфо процес процесс көп бизнес процесстер өте көп ал мына жерде мынау мынау неде товаркада сен алдың ол затты апардың в принципе құтылдың клиенттен то есть мысалы мына затты бүгін бүгін алдыңиәбүгін сдесқа иә сделка қысқа бүгін алдың ертең сатып жібердің болды осы да а инфо ол ұзақ та сондықтан мне кажется адамдар осы нәрселердің өзін до концас түсінбегендіктен екінші жаңа санай алмағандықтан оңай деп ойлайды а бірақ мен инфобизнесті жасап шынымен ода нарықта көп жүрген адамдарды мен қатты құрметтеймін өйткені ол жерде ол адам бүкіл бүкіл процесстердің бәрін жасайды да әке не дейсіз ой оны сіз инфобизнесдеен енді философтардың жаңағы сұрақ бизнес ауыр қиын ба деген сияқты ма миф бірінші миф мынандай инфобизнес оңай деген миф оңай оңай деп айта алмаймын себебі мысалы ыыы оңай деген кезінде бағанаы ен мырза өндіріспен салыстырып жатыр да әрине өндіріспен салыстырсаң оған ұзақ уақыт кетеді е бірақ өндірістің де егер сен жолға қоя алатын болсаң ол жерден көп табыс табуға болады да вопрос неге ұзақ бизнес иә иә ұзақ перспективада ал инфобизнестің жаңағы сияқты жеңіл деп айта алмаймын себебі уже ыы ол жерде курс түсіруің бар өндіріс бар дұрыс па ба? обязательно сен бір нәрсені курсу үшін видео түсіресің командаң тұрады артыңда несі бар одан кейін оны сату керек одан кейін сен ойлайсың сатқанға шейін бәрі жұмыс істеймін деп ойлайды да одан кейін оны қызмет көрсетуің керек мына жақта ана видеоның бәрін уақыты анау үш ай уәде бердің ғой үш ай бойы ананың бір неі деңгейінен түсірместен бере алу керек осының өзін есептейтін болсаң әрине одан қайта жеңілірек деген кезде жаңағы бір тауар бар өндіріп жатқан мысалы мен қазір жайнамаз сатып жатырмын жайнамаз инфобизнеске қарағанда рахат жеңіл да yeah. тауарды алдың заказ бердің тек қана сатумен айналысасың жеткізіп беру болды жібересің болды мысалы ше ана жердегі сияқты алдың уже құтылғанға дейін бұл жердегі кішкене адамдардың көзқарасы инфобизнес жеңіл деген кезінде ә, басқа бизнестерге қарағанда маркетингті ең көп талап ететін бизнестің түрі мысалы там қазіргі тик немесе блогерлардың жұмысы оңай шығады камераың алдына ырбыңдайды бітті бәленбай миллион тауып отыр олардың әңгімесін с қайдағы азаннан кешке шейін креатив ойлағаны кез келген адам өзінің істе жатқан ісі қиын болып көрінеді бірақ факт алатын болсақ мысалы өзінің бір қызметі бар адам немесе жаңағыдай бір өндірісі бар адам қазір не істеді бәрі алады да қуат барады да ифобизнесқе кіреді бәрі жоқ құ... алысқа бармайықшы мысалы тілектес мырзаны алайық неге бұ кісі егер мысалы зат сату оңай болатын болса неге зат сатпайды бұл кісі неге курс сатады да енді оның несі саласы соған келіп тұр ғой қ қараңыз тура солай мен қаншама видеоблогерларды білемін нмсемобилографтарды білемін зат сататын өзінің қызметін сататын жаңаы прессеттерін сататын біраштарын сататын көп қой біне, мен айы микрофондарын немесе мынанай болып тұрда мына жерде мобилографтар отыр да мысалы сіз айт салып жатырсыз да мысалышы ал егер басқалар отырса мысалы мына жере саматты әкеліп қойса мысалы ше мына жерде жүрген жаңағы жандос деген бар самат мырзаыыы жиулери жаңағы өндіріс не деп атайды еді қазақша жоқ күміс өндіру бойынша зергерлік бойынша курс жасағысы келмей м қанша ай болды курс жасағысы келіп жүргеніне жоы асағысы елгенмен жасай ама жатырғой көрекір алмай жүр да неге бәрі мтыады деген сұрақ ж өте, өте жақсы қараңыз ұмтылы ұмтыл, емес ұмтыл қой мәселе сіздердің айтып тұрғандаыңыз жеңіл жеңіл емес опро болып тұрғой ұмтылысы келеді мынада ғой, ғой. Чо, қан, ақша мару, инстаграмда ең көп көрінетін маркетинг бойынша қуаыш жмай ма қуанышома ұқсасы келетіндер автматиеки көбеді ол өйткені маркетинг көп оны иә мыслыда ол өйткені жалпы иә вниманиеніы аудартып жатыр болды ғой енді андай бірақ ақшаны оңай табуға болады деген иллюзия бар сол иллюзия ол иллюзия емес ол кәдімгідей оған сенім болып кеткен а енді қазір ыыы алатын болсақ ы шынымен де рассрочка болды жалпы тренд болды жалпы сұраныс көп болды шынымен де инфобизнеске кіріп выручка жағынан көбірек ақша табуға жеңілірек ақша табуға болып көрінді жоқ қарашы осы көрінді деген біз ырысыз етісті сөйлеп жатырмық та бірақ осының сондай болуына біз де атсалыстық қой жаңа мерек мырза жақсы айтады yeah. ғой өйткені андай қалай деп айтсақ болады кезінде бәрі әнші болатын болуға тырысатын еді деген yeah, yeah. сияқт бтұр ғойөйткені неге әншілердің өмірлері әдемі еді әншілердің өмірлерінде қарасаң р кайф еді әшейін ақша табатын деген болатын бәрі әнші болғысы келетін көп білмеймін біз ауылда сондай етін сондай қазір де сол әншілердің орнына енді кімдер келді да инфобизнесмендер келді мен ойлаймын жалпы инфобизнесмен алғашқы жақында бір он жылда өлім дегенде бұл рок дейді ғой кәдімгідей бір бұлды жұлдыз ә, болатын ә, бір сала қазір рассрочкалар уже жоқ почти қазірше қазір қиналып жатыр ескен мырза сексен инфобизнесмен қазір уже жұмыстары нашар и мен ойламаймын олар қазір өйстіп тағы да төрт болатын болса бұл салада қалады жоқ жалпы егер инфобизнестің өзін бағанағы логикаға салатын болсақ өзі андай жылдам мүмкін ақша табуы мүмкін бірақ қысқа ғой конечно өте қысқа қысқабе миф қандай миф инфобизнес жаңағы жеңіл немесе жаңағы ақша көп деген миф қой бұл шы ақша көп деген миф иә ақша көп деген миф иә қалтаға қалатын ақша миф өткенде қуаныш мырза екеуміз сөйлесіп отқан кезде мына ойға келдік та қараңыз инфобизнес саласы жаңа сала болып қазір кірді нарыққа соңғы жылдары қазір былай айтқан кезде әйтеуір үлкен бір охват ала бастады и қатты внимание аудара бастады өзіне қарай енді тура ресторан саласы сияқты да мынандай ғой ресторанға келдің сен менюнда күшті б л сурет тұр да жерде тамақша сен алдында ананы заказ бердің жаңағы бірақ келген кезде анау ондай болып шықпай қалды да ондай емес екен иә сен күткендей емес сен ренжисің мысалышы сөйтіп сен не істейсің екінші рет ресторанға келмейсің өйткені сен біліп тұрсың оның меню мен артындағы тұрған тамақ екеуі сәйкес емес келетінін ше мысалы шы yeah, yeah. тура сол сияқты бұл салада да бастап кезеңде осындай минустармен шыға бастайды бұл нормально бұл енді любой салада мысалы енді мынадай ғой сіз айтпайсыз ғой мына ресторан мысалы бүкіл ресторандар осының арқасында менюмен тамағы сәйкес болмағаннан кейін рестралардың бәрі алаяқ ресторанның барлығы дұрыс емес дейді деген дегеидеген сияқты яғни не ол уақыт нарық өзі қалыптастырады кімнің әлсіз екенін кімнің алайық екенін кімнің дұрыс істемейтінін ол алады да екінші рет все ана клиент келмейді оған өйсіп өйтіп былай айтқан кезде уақыт келеді д сен оны қалай күресе аласың сен бұндай жолмен басқа Ө, сапасыз өнімдерді алайық сапасыз ә, ө, продукттар көп ол любой салада мысалы әншілердің ішінде де жан дауыспен айтатындар бар фонограммамен айтатындар бар врачтардың ішінде адам өлтіріп қоятындары бар жақсы сенмейтіндеі бар деген сияқты инфобизнесменде тура енді бұл салада жүргеннен кейін бұл салада сөзіміз өтетін болғаннан кейін осы салада енді біз енді ахметбек нұрсел ағамыз бар енді бұдан үлкені бірақ енді қазақ тілді аудиторияда бізден біз осылардан екінші поколение шығармыз біз енді моральдық құқығымыз бар шығар осыны айтайық осыны тоқтатайық шынымен сапасында көмектесейік деп ойладық та кейін қарадық блин бұл біз неге ол нәрсені бірнәрсен дұрыс дұрыс емес екенін өзімізге алып жатырмыз когда как нарықтың бір функциясы ретінде нарықта ол функция бар да оны сұрыптау деген функция сосын біз қойдық так ладно онда біз не қылайықд өзіміздің ә, өнімізді өім өзіміз өнім жасай берейік е нарық шешсін дедік оны иә олардың кесірінен салаға зиян тие ма тиеді е бірақ не істейміз енді ол біз оны анаған күштен құрытқан күшті біз кажется не стоит деп түін миф инфобизнесте ақша көп инфобизнесте ақша көп емес оңай емес иә yeah. оңай ақша көп қашан болады ол кез келген саладағы болған сияқты уақыт өткеннен кейін қалай уақыт өткеннен кейін егер сен ол салада мысалы үшін екі үш жыл уже командаңды қойдың өнім жақсы жасай алдың сол кезде болса ана адам басындағы иллюзия бар ғой ең бастағы иллюзияда оңа аз жұмыс істеге онда мен тағы сұрақ қояйыншы қарашы енді көп емес болатын болса оңай емес болатын болса біз не үшін жүрміз <laughs> ол жерде жоқ ө... ә... ладно басқалар оны білмей кегісі келе бағана айтып отыр ғой біз жүрміз ғой сол жере қаы айтып оты о аыт өте келе сен сол салада жүргеннен кейін сен түсіне бастайсың қалай салада ақша бар екен. мысалы барлығы көреді да қуаныш сияқты болғысы келеді шомбай бизнес клуб сияқты команда п бірақ ол басындағы біздің екі жыл бойы ақшасы жүрген уақытты көрген жоқ қой олар енді оны ешкім ғой мысалы иә оны уақыттар мысалы ол қазір и мысалы оны бүкіл неде біз айтамыз ғой так ол yes. жаңағыдай мамандарға айлық төлей алмаған кездеріміз талай болды мысал, yes. оның барлығын yes. көрсеттік yes. мысалы да бірақ оның бәрін егер шынымен оңай болса неге біз екі жыл бойы сол жүрдік қой ақша таппастан бүкіл қазақстанды арылады қой қайтпады қой соның өзінде де мысал. қазіргілер әрине мысалы бір екеуі келеді да қазір курс жасасам аяқ астынан байып кетеді екенмін деген байисың сен бірақ байып мысалы қалып жатқан адамдарды айтыңдар құлап кеткендер талайын айтайын бағана сияқты елікбаев мысалы уже неси одан кейін qюфо деген мектеп болды қалай болды біраз адамдарды білемін бұл саладан кетіп қалғандарына а нешеуі қала алды нарықта қазір егер оңай болса жоқ бастау оңай бастау оңай ал біз не үшін бердміз мен ойлаймын оңай ақша дедік бұл шынымен де біз ә, бұл жердегі ақшаның табуы біздің ойынның шарты айлық тлу керек арена төлеу керек деген сияқт бірқ бзге ақша главный мақсат болған жоқ ешқашан да болған жоқ ә, өйкеніқараңы ә мен ішкі стуцияды білемі ғой ә. халыққа со алықа жетіші нірм ізіңмі ынадай сяқы боыпқа аыр дақаы ам дүниекейіп кетеде өтірі айтпа деп телефон шырылдаса мен жоқ дей сал деген сияқтымен бірдей болып тұр да енің сөзмен әрекетім сәйкес келмей жаыр деп атырмын ғо осы не үшін не наразы өйткені біз ақша үшін келген жоқпыз бұл жаққа меек үшеуміз енді вирус басталған кезде де ыыы он алтыншы жылы ол кезде де жартып тапқан жоқпыз біз ыыы он сегізге дейін он сегізінші жылдың соңына дейін он тоғызыншы жылға дейін біз почти вообще тапқан жоқпыз ақша бержепіз иә кредитке айлық қалғаннан кейін болды ғой бергеннен кейін бітті ғой енді ыыы ол неде шомб онлайннан бастап біз хоть қандай да бір ақша таба басады, -та басадық ойлаңыз екі мың он алтыда ба? бастадық па он тоғызыншы жылы үш жылдан кейін ақша таба бастадық па ба? ыыы одан кейін де карантин болды анау болды басқа болды шомай бизнес скуулды ашқан кезде біз енді осы жерде төртеуіңіз отырсыздар біз июньде бастасақ июнь июль август сентябрь октябрь ноябрь декабрь январь февральда мен сегізінші айда ақша алдым да бірінші рет енді д сегіз ай бойы төрт ай біз вообще минуста жүрдік біз бұл не деген мағына білдіреді бұл, бұл точно ақша үшін емес бұл бұн белгілі бір миссиясы бар а ақша бұл бір андай ғой шарты ойынның өйткені айлық төлеу керек аренда төлеу керек сондықтан бұл жерде ақша үшін біз келген жоқпыз бұл біріншісі екіншісі бұл біз оңай деп келген жоқпыз наоборот ыыы қасыма мысалы мен, мен мен жақтан жеңіл іздеп келген жоқпын жеңіл іздеп келген жоқпыз менің жағымда болады мен менің жағымда картина болатын болсаңыздар мен егер ақша және жеңіл деп ойлайтын болсам онда мен қасыма мен қазақстандағы действительно ең мықты бұл саладағы і ә, бір философ деп айтсақ болады бір ойшыл және де бұл салада жүрген мерук мырзаны шақырмайдын неып мерек мыра жұмысын өзі жүрген бизнес бар еді бизнесін тастап келді мен ескендір мырзаны көндірмейтін едім егр оңй бірнәрсе оңай болатын болса өзің ғой қиын болса қасыңа адам тартасың ғой мен мысал н сол кезд мен оңай емес екенін де ен мұғалім болған адам ретінде үш жылдан бері түсіндім значит бірінші иллюзия ақша үшін жүрген жоқпыз екіншісі біз оңай деп ойлаған жоқпыз соответственно бізге ақшасының аз болуы көп болмауы және де оның қиын болуы бізге нормально да біз оны білемін іштей бір дайын болып келдік меррек бізд оға дейін тәжірибелі болды сізде осы салада жүрген адам ретінде ұстаздық ету оңай емес ал бірақ әрине сен келіп алып бір видео түсіріп видеоға доступ бере салу деген модель нормаль модель ма модель нормально ма қаншалықты шонме онлайн біз айлық 20 миллион теңге продажа жасап тұрған жерін жауып келдік қой біз сол кезде неге жауып келдік өйткені бұл методика бұл модель сапа бергілеріңі иә бұл модель мен қалай сапалы өнім бере алмайды екенбіз а бірақ оказывается кейін түсіндік что кейбір адамдарға ол до конца там өту мысалы мен талай курстарда оқыдым мысалы үшін менің курсымдың жетпіс проценті осындай курстар мен ол жаман курс деп айта алмаймын олар ақпараттық қанағаттану үшін ақпаратты тұтыну үшін керемет методика YouTube сияқты ғой енді yeah. ал бірақ бір қабілет алу үшін біз енді кейін қабілетке кірідік қабілет алу үшін жаңада бір сіз айтсыз навык умения иә иә бір бірнс қабілет н жасай алу үшін оған ол уже тек қана деп сабақ бере салу болмайды екен оның трекері керек куратор керек деген сияқты ше сондықтан біз шынымен де ә, әйтпесе оңай методикамен жүре беретін едік бізге оңай методика оңай болуы шарт емес болды біз бұл саланы сүйдік бұл саланы ұнаттық біздің шынымен де адамның өмірін өзгертуге өзінің ішкі әлемін сыртқы әлемін өзгертуге бұдан басқа мықты құрал мен пока жоқ деп ойлаймын екінші миф ескен ә, мырза жалпы сіз енді ә, осы кәсіпкерлік саласында да өзіңіздің жақсылы жаманды тәжірибеңіз бар ғой екінші мынандай бір миф бар сияқты мен өзім ойым жақсы өнім болса күшті сатылып кетеді жақсы өнім болса сапалы өнім болса мрет біттідеген жеткілікті аха бұл мифқа қалай жауап бересіз бердіңізмр жиырмасыншы ғасырдың ойлану моделі деп жауап береін еім х мен басында мысалға қаңашы білмеймн мен мысалы сабын қайната аламын сабын қайнаттым бітті жеткілікті еді да менің сабыным жақсы шықса елдер өзі келіп талап алып кетеді не үшін құр... не үшін өйткені басқа ешкім жоқс сұраныс ұсыныстан қарағанда әлдеқайда көп мысалы тура солай нан пісіресің ба сенің наның жақсы ма бітті ол өтеді сосын бұл кішкентай ауылдың моделі ғой сенің не істеп жатқаның бүкіл ауыл онсыз да біліп тұратын ше маркетингсіз біліп тұратын кезең ғой жиырмасыншы ға. ғасыр енді қараңы жиырма бірінші ғасырда не болды ұсыныс көбейді өндірушілер көбейді қызмет беруші болсын тауар шығарушы болсын ыыы сенің сауарының шығарып жатқан өнімнің сапалы болуы ол андай көп талаптың біреуі ғана болып қалды ғой ол по умолчанию болу керек солай иә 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 көп алаптың біреуі ғана қылды енді бұл жерде қуаныш мырзаны еңзеп жатқаны біз 2013 мың үш екі жылдар арасында айналысқан жобамыз ағылшын тілі курсы біз сол жерде мысалы ең мықты бір методистерді кәдімгі қамап қойып тұрып жаңағы методикалық жоспар дейді ғо дейді сондайларды жаздырдық ағылшын тілінің курсын күшті қылып істеуге тырыстық мысалы келген кісілердің ltv немесе жаңағы mps өте жоғары болды бірақ одан табыс болған жоқ та менде бірақ мынандай идея болды сол кездегі сенім шыдай тұру керек жай шыдай тұру керек жни маркетинг ештеңке деген оны ойламай ақ ол өз бетімен жаңағы сарафанное радиодеді сомен соымен өзі жүріп кетеді дегенше менің міндетім тауар өнім дайындаумен бітеді деп ойладым ғой қазір қандай неге шифт қандай өзгеріс бар сізде қазір не түсіндіңіз енді өнімге қатысты шифт екі шифт бар менде өкінішке қарай нарыққа біз дайындайтын деңгейдегі өнім керек емес мысалы біз дайындай алуымыз мүмкін қымбат өнім иә ол халыққа ол керек емес халық оның ондай екендігін түсіне бермейді бағанағы талғамның жоқтығынан қайтадан Ө, бұл бірінші түсінік па екіншісі қандай өнім дайындасаң да оны халыққа жеткізу керек бұл жерде сол кезде менің ішім ашытқаны мынау болған мен мысалы сапалы өнім дайындап маркетинг жоқ болып жатқандықтан мен нарықты кінәладым міндетсіндім ал ана жерде мысалы менің ойымша өнімі нашар кісілер маркетингті білгеннен жақсы табыс табап алды да сонда сенің өнімің бар бола тұрып маркетингті қоса алмасаң онда ол екі есе көп қателік екенін түсіндім ғой ана джей абархамның жақсы сөз бар ғой егер сенде құнды және клиентке керек нәрсе болатын болса оған оны әртүрлі жолмен қызмет етуге талпыну сенің міндетің дейді ғой то есть как бы қызмет жасау осы жерде бір зат қосылайыншы мысалы интернет маркетинг курсы болған кезде мен қаншама өзімнің әріптестерімді көрдім да түрлі оқулықтар жазған балаларды ұбт ға дайындайтын немесе жаңағы түрлі пән бойынша оқулықтар жазған Ен, мен ол жігіттердің қандай маман екенін білемін да со мен да басқа басқа сіздер маркетингті жақсы меңгерген болу керексіздер өйткені нарыққа сапалы дүние жету үшін hmm. және солар курсқа келген кезде мен оларды аудиторияда көрген кезде қатты қуанатынмын ше өйткені кәдімгі бір сапасыз дүние барғаннан гөрі ана жерде сапаға сеніп тұрсың енді соны жеткізіп үйренсе мүлдем тамаша ғойм мәке бұған қалай ойлайсыз сапаға байланысты жоқ келісемін өйткені менің өзімде тәжірибемден біраз уақыт ондай нәрселер өткен сен уже өніміңді ыыі қазір үнемі анады ғой перфекционизм болады ғой басындашы жасай бересің әдемілей бересің әдемілей бересің қазірегеөзі как будто қазір мынаны барып шығара салсам халық өзіне өзі алып кетеді деген сияқты шы ең үлкен қателіктердің бірі и көп сондай жасайды да қазір уже ертесінен шығарады и кейін не істейді біраз уақыттан кейін зат өтпей жатса реніш басталады қоғам онша емес жаңағы анау ондай емес ә, алмайды клиент жоқ бұл жақта қазақ тілі аудитория әлі дайын емес деген сияқты шетелде тұрсаң иә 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 анандай мынандай әңгімелер көбейіп кетеді ал оған мысал ретінде көп білеміз ғой мысалы де мысалы басында екінші қолыма шығарып жатқан кезінде көбісі ой қазақша кітаптар өтпейді деді мысалы ше оказывается өтеді екен бірақ жаңағы сияқты оны маркетинг қосу керек екен да бір күні бір передача шақырды кітапқа байланысты бір кісі сексен ітап жазған екен да айттық қой сексен кітап жазған ренжіп отыр енді ешкім кітап халық оқымайды бір нәрсе бір нәрсе деп сонда мысалы айтамын да қараңыз деймін да сіз ең мықты лағман пісіресіз может може рамен пісіресіз ең мықты иә өте дәмді алматы номер один бірақ сіздің раменіңіз аау алғабас деген жерде бір үйдің ішінде кухняда пісіріп жатрсыз да ол раменнің ондай екенін ешкім білмейді и сі ренжисіз неғып елдер иісін иіскеп келмейді депше енді ол үшін хотя бір вывеска жасау керек хотя бір айту керек қой осындай ір парақша жүргізу керек сенің туралы сол кезде жүретін шығар деп мен бір мынандай бір ыыы бір сериал қазір көріп жатырмын мейрбек мыра сіздің нұсқаулығыңыз сіздің энергияңыздан шабыттанып повар император деп аталады жапондық бір сериал сериал он екі сериал ыы кинопоисктен алсаңыздар болады необлошкасын қойсақ болады мәниә сол жерде бір адам бір повар ана повар болғысы келеді ғой сөйтіп повар болып бүкіл жұмысын істейді әйелін тастап келеді үйтеді бүйтеді сонда и кейін бұл высокий кухняға не қылады французский кухняны зерттейтін әке сөйтті бұл кейін жұмысынан шығарып жібереді сосын біздеген алматы бір жақ сияқты ма сондай бір райондарда бір бірн неді не бір өліп қалған бір кафешкаға жұмысқа тұрады болыпн болса кухня жұмыс ойлансы раа жұмыс істеген сөйтіп неге барады алматы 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 бірге барады сөйтді да ол жерде өзі бір керемет карри соуспен мықты бір тамақ істейді да ана тамақты басында өтеді кейін қараса уже ана қазан аш қазан өтпеген да тамағышы сосын барады да тамақты не қылып жібереді а айтады давай ескі нені шығарайық ескі немен шығарайық мынау жаңа не рецепт болмайды дейді на рецепт бірақ высокай кухняның рецепт да сосын сол күні басқа рецепті иә ескі рецептін қояды сол кезде анау бұны үйретіп жүрген сенсейі сол рецепті ауыстырған күні сенсейі анаған естиді ғой дәмді тамақ екен деп соны дәмін көру келеді ғой Ау уже анау ескі рецепті істеп қойған сол күні тамақшы корей заказ береді сосын барып анау сен береді, в общем онша емес болады ана өзі езде жүрген ана қашады кейін артынан жүгіріп барады да жаңағы есіне сенсейіне иә ұстаз бұл ондай емес бұл мен басқа дейтін, арказы, бүгін мен басқаша істейтінмін мыналар қазір бүгін монша емес істеді халық түсінбейді екен мынау халық в не талғамы жоқ анау мынау деп айтады да сосын ана қарап тұрады да өзінің дейді клиент анау барған кезде ана магазин несі андай япона білесіз ғой гүл солып қалған ана бір дейді сендердің тамақтарың дейді сендердің подходтарыңнан у вас ол отвратительный тамақ болды дейді д не үшін дейді это не потому что тамақ жаман потому что подходтарың жаман болды дейді ше бұл бір екіншісі дейді ең жаман повар дейді ол дейді Ө, өзінің несін клиентін кінәләйтын өзінің, өзінің потребителін кінәләйтін повар дейді да сен клиенттің несінен түсеуің керек едің дейді ғой жүруің керек дейді сосын жаңағы кейін өз жұмысына барып жаңағы сұрайды ғой ұстаз бардыңыз ванаған деп бардым қалай десе онша емес болды дейді неге десе потому что ол өз идеясын дейді, дейді. Өзі диесін, өзінің идеясын өзінің вкусын ана халыққа тығып атды дейді да сосын ана жаңағы маскем повар үйреніп адамдарға қарап анау уже дальше тамақ өзгереді да подход қандай шыныменде өзінің потребителін өтпей жатса кінәләйтын ол бізде де болады ана жерде сөйтсе оказывается ана тамағын жемеген тамағы дәмді сөйтсе это рабочий население ғой жұмыс жұмыс істегеннен адам тұзды тамақ іздейді екен да анау қарап отырады сосы кейбір амдар жағы ет жеген кездетіқатты ен ет турады анау бар ғой мәс страшно көтеріледі ғой тура сол тамақтармен подход просто ана клиентке не керек екентүсін анау оказывается ана тамақты онша емес деп айтатын себебі оншаемес болған үші емес екен рабочий адамдар жұмыстан кейін шаршғаннан кейін тұзды амқ ідейді екен тамақ тұзды емес екен да бол екен сол екен да біздерге бір мысал айтып берейін екі мың он алтыншы жылы мен өзімнің жеке бизнес деген мектеп аштым ғой сөйтіп өзім алғашқы миллион деген курс жүргізе бастадым ана курсты қанша жылдан бері әртүрлі курстарға барып пісірдім да ананы модель жақсы сол модель интернет маркетинг деген модель қазір интернет маркетинг арқылы біз шомбай бизнес скулда тура сол модельмен бір жыл бір жарым жылда он үш мың адам оқыттық мен сол кезде анамен екі поток өткіздім сексен адамға оқытқанмын енді қараңыз сол кездегі просто мен не түсіндім не үшін кейін қуаныш мырзаға қосылып екеуміз жаңағыдай бірге аштық несі бойынша мен түсіндім да қанша жерден мықты курс жасасам да егер қасыңда сата алатын адам болмаса пайдасы жоқ ана мықты болғаннан шы тура ойлаңызшы енді сол кезде мен сексен адаммен ананы оқыттым мен сата алмадым бірақ қанша жасағанымен курсшы мен қазір мысалы компанияда продуктке в сновном жауап беретін болсам курстардың шығуына егер қасында маркетингпен жаңағыай сата алатын адам болмаса анау боклке иә халыққа көрсете алатын сондықтан бізде көбісі мынандай ғой ішкі эголар негізі жібермейді да өзім дей береді да мен айтамын мүмкін сен жақсы сатушы шығарсың бірақ сен жақсы өнім жасап жүрген адамды өзіңе ұнайтын өнім жасай алатын адамды тауып алшы партнерлыққа сол жақсы болады мысалы де уже көбінесе қазір одан қайта өзім сатып сегіз жүз адамға сатқаннан гөрі одан қайта мысалы сата алатын мықты адаммен жұмыс жасап оны он мың адамға сатқан жақсы емес па көп адамға пайдасы тиеді көбірек табыс табады пайдалы болады деп сенсең иә екінші миф өнім сапалы болса жеткілікті деген иә л үлкен лкенмаған бір мысал айтаелңызшы в общем маған артем екі мың он алтыншы жылы ма румиға воронканы қос деп айтты ол кезде воронка деген сөз жоқ мерек мыза бет туннельная продажа деп айтты ә әлі шықпаған ғой фанл деген сөйтіп шыққан әлі до конца істемеген туннельнай продажи гуглдан жазамыз жоқ ол сөз сөйтсек туннель деп аударады ғой переводфанл жоқ сосын кейін қарасақ сонда мен айтатынын зачем артем зачем там таргет қос дейді ғой зачем вкусно же елдер келеді деп сонда айтады да қуаныш apple дейді әлемдегі может ең мықты телефондардың бірі шығар дейді бірақ әлемдегі ең мықты шоу жасап презентация жасап маркетинг істейтін де компания осол дейді да әрине ол жаңағыдай тарет жібермейді бірақ басқаш басқаша істейді ой бірақ і ана америкаға барғанда ше басында мынандай болды ғой ал сондай мықты телефондар істейді маркетингті көргесің ба деп айтамы ғой біз несін ш реклама жасайды реклама жасамайды деген ана бізде ой болды да бір адамдар айтқан сондай ша америкаға барған кезде қай телефон он бірінші шығып жатты ма сол кезде иә біз барған кезде он бірбі он бір ғ он бірдің әр қалаға кіретін кезде сан франциског кірі аттық жаңағы ана нью йоркқа кіріп жаттық қаланың кіре берісіне дәу қойып қояды ғой рекламалар шы әлі телефон шыққан жоқ реклама басталып кеткен да бірінші ай бұрын шы ана запус басталған ғой сол кезде түсіндік та ең үлкен аудторияларғ мощный рекламасы и мықты өнім и мықты жаңағыдай рекламасы бар да бүгін элементанны даже қазастанның өзінде кеше қаншама блогерге жасыл айфонды беріп реклама істеп жаыр ғой бір күнде шықты ғой то есть ол ол қалай действительно үлкен миф та олше енд жаңаы кімнің несі бар сіз осған жақсы жауаыңызға бареды ғой тесла рекламаға ақша бермейді екен дегенсіз қалай айтып едіңіз ғой оы ол одан істемей басқа нәрсе істейді деп тесланың несі ше есімде жоқ қазір ла жасайды просто ол илон маск арқылы жасап жатқан шығар бәрін жоқ олар өте көп өте көп салады жарнамаға оларда не емес қой бір жаңағы ғарышқа ростерд түсіріп жіберудің өзі үлкен жарнама ғой бірақ анау пиарға күшті қаттырақ о енді олардың жарнамасы ана пиар деңгейінде ғой біз әлі пиард не екенін түсінбей жатырмық қой үшінші миф қандай сіздер ұсыныңыздар екі миф мен айттым қана айтайын үшінші миф нарыққа елдегі жоқ жаңа өнім кіргізу керек деген бизнес бастап жатқан кезде инновацияны иә yeah, жаңа өнім кіргізу керек дейді ғой мысалы қазақстан көбінесе байқаймын енді бизнес бастап жатқандардың үлкен бір осындай мифі бар бір ерекше өнім болса дейді қазақстанда жоқ нәрсені бір кіргізгім келеді дейді ешкімдегі жоқ мықты вот осы миф оған не дейсіздер менікін бір зат есіме түсіп кетті мәкең айтып жатқан кезінде екі мың кіргізгенсіз ба жоқ екі мың он алтыншы жыл ыыы ә, алмаы университетінде кәсіпкерлік лаборатория деген сондай бір жоба бар да сосын студенттер бір сексен шақты студент бар сол студенттердің ана бизнес жобалары бар идеялары біз соларға сарапшы ретінде солардың бизнес жобаларынң идеяларын талдап беруіміз керек соған шақырылдық та сосын жаңағы сексен шақты адам отыр сосын сұраймын да андай бірнеше сұрақтар болды критерийлер бойынша сосын кімнің идеясы нарықта жоқ ешкім істемеген деймін ғой сексен адамның бір жетпіс мың қол көтереді ғой ойлаңызшы ендіана ана сол жерде андай бір мысалы не болды олардың қызығып басым көпшілігінің ойы басындағысы приложение етін бір нарықта жоқ приложение ауырғанбыз өзіміз сонда айтишар жоқ затты алып шыққысы келед да нарықта ше сосын сіз мынаны айтып жатырмық та еге л шынымен осы уақытқа шейін жоқ болатын болса екі себеп бар оған не сен нарықта жоқ генийсің ешкімнің басынан келмеген затты ойлап таптың не ешкімге керек емес затты ойлап таптың да көп жоқ дейді екіншісі даа бірақ оны мойындау үшін бағанағы эго керек ана мен ондай тәжірибем бар чоколанд деген екі мың оныншы жылы шоколадный фонтан істеген әлемдегі ең үлкен седомный шоколадный фонтан деген википедияда жазу бар етін сол кезде әлемдегі ең алты метр автор өзіңіз емес па жоқ жоқ мен жазамаймын ғой әлі жазамаймын да оны білеймін біреу жазып қойыпты да қ ондай нарық бар ғой ол кезде бірінші алып келдіңіз жоқ мен бірінші әкелдім ғой ең бірінші әкелдім сол кезде неде мегала мегаларда істедім жоқ тәжірибем бар ол андай да мен ойлаймын л ол бір случайно болды ол біздің нарықта болмаған бірақ әлемдік нарықта болды мойында керек а оны тоесть ол анда шеде жоқ нәрсе мысалы әлемдегі нарықта болды ә түркияда алды түркиядағы нарықта болды бірақ бұл қандай болды ол қызығушылығы басылып қалды да өйткені кез келген жаңа нәрсе ол қызық болады басында ол бір басында өтіп жатқан кезде ойлап қаласың ойбай супер деп бірақ ол жерде андай бір қауіп бар ол қызығушылық кейін басылып қалуы мүмкін да то есть ол бір андай евергрин дейді ғой постоянный спрос ода болмай қалуы мүмкін ол жерде сондқтан да мен н одан мен қазір мысалы үшін ондай жаңалыққа қатты не қылғым келмейді бірақ мынау бір нәрсені істеуге болады текущий істеп тұрған бизнесте ескен мырза біледі ғой инновация деген өзі қатты қиын нәрсе емес инновационный дейді ғой инновация деген қатты көп нәрсе емес олар технологияны қолдану арқылы төрт түрлі нәрсені істейді технологияны қолдану арқылы или бір нәрсені тезірек нәтиже алады жылдамда екіншісі көбірек нәтиже алады содан үшіншісі арзанырақ қалады төртінші жеңілірек қалады да иә вот сен енді мысалы үшін кез келген бір саланы ал мысалы үшін румиде біз істедік румиде біз тездеттік заказ жеті минуттан жеті минуттан келетін болды одан үлкен заказдар ұзақ редко болады сексен процент меню позиция жеті минутқа дейін келетін болды екіншісі арзан біз относительно поток потоктан мен арзан арзандатуға істедік одан кейін барып біз бір официант төрт столды обслужиат болса менің ресторанымда бір официант оннан сегізден он екі солға дейін ослуживать ететін болды көбірек болатын болды и бізде тамақтар жеңіл дайындалатын тамақтарды асады плов манц деген сияқты ше осы төртеуін істеген кезде бір салада ол шынымен де жарып шықты да ол үшін сенде андай андай жаңалық жасағың келіп тұр түсініп тұрмын мен де бірақ оны сен істеп тұрған жаңа нәрсе ойлап тапқаннан гөрі істеп тұрған бір нарықта қатып қалған нарықты алда необязательно үлкен бір қырып тастау мысалы үшін элементарно сенің үй жағыңдағы білемін шашлик ұнамай ма давай шашликке сен жаса да то есть бір нәрсені жеңілірек жаса деген сияқты эленарно нәрсе ғой то есть істеп тұрған нарыққа ұнамайтын жеріңді жөндесең в принципе сенің қосқан үлесің де да осы сияқты да ол әлде қайда жұмыс істейтін методика деп ойлаймын анау ненікін жаңағы мәкең айтып жатқанынан екі түрлі ұғым бар сияқты да питер тил жазады бұны қателеспесем көбінесе изобретение бар сосын инновация бар дейді екеуінің айырмашылығы қолданады қолданбайды изобретение ол нарықта жоқ зат болуы мүмкін ешкім білмейтін а инновация сол сұранысқа ие болған кезінде дейді да мысалы қазір біздің білмеймін мынау ыыы байтұрсын шевченкода ма ғылыми зерттеу институты бар энергетиканың сол жерге барсаңыз неше түрлі құрылғылар бар электр қуатын үнемдеп беретін басқалараы бірақ нарықта жоқ олар енді оның жоқ болуына түрлі себеп бар бірақ мен айтқым келіп тұрған да ыыы ә, бағана билл стив джобсты алатын болсақ илон маскты алатын болсақ олар жаңа тесланы немесе анау а -а, ең алғашқы компьютерді мысалы қазір қараңыздаршы компьютерді жұмыс үстелін рабочий столсыз елестете аламыз ба елестете алмаймыз клавиатурасыз тінтуір жаңағы мышкасыз елестете аламыз ба елестете алмаймыз ғой бірақ оның бәрін ойлап тапқан бұлар емес та yeah. hmm изобретеие ретінде ксркстікі да ксрк лаптан шыққан бірақ оны инновацияға айналдырып жүбрген адамдар онсыз компьютерді елестете алмайтын қылып жіберген степ яғни бұл жерде бағанаған бір кішкене бүйтіп толықтыруға болатын сияқты изобретение емес инновациямен айналысу керек деп ше сол үшін көріп отқан көрермендердің барлықтарына сол егер жаңадан бизнес енді бастап енді кіріп жатсаңыздар бірденнен қазақстандағы жоқ идеал іздеудің қажеті жоқ өйткені ол қымбатқа түседі саған оны халық танимын деген сенде ресурс болу керек яғни уақыт қажет етеді несі бойынша и оның ақшасы өте долгий ақша да мысалы асықпастан егер сен уже тәжірибең болып сол нарықта бір білетін болсаң вот сол кезде бірдеңе енгізуге болады мысалы иә мысалы біз білім саласында ма қазір мысалы біз ештеңе жоқ бір виар очки ма бірдеңе алып келсек енді жарасады өйткені бізде аудитория бар уже пайдаланады деген бір гипотеза бар да а егер бұл салаға мүлдем қатысың жоқ еще нөлден бастап жатқан болсаң сенің жұмысың одан қайта бар нәрсені істе да бірақ соны кішкене улучшать етші үшеу болды сізде бар сияқты и иә андай миф бар да бізде көп адамдар бір ә, өзі бизнес таңдаған кезде сезонный бизнестарды таңдап алады барлығы шы сөйтіп көп ақша бар деп ойлайды бірақ бағанағы ә, бұл қуаныш мырзаның айтқанына келеді ә, негізі таңдаған кезде бір өзі сезонный бизнес бар и ә, вечная ниша бар да либо трендтің нишасы бар немесе вечная ниша бар деп айтайыншы сонда бір адам қарасаң ә, именно сегізінші март кезінде тюльпан сатады жаңа жыл кезінде бұл адамдар елка сатады бұндай ға, қа, типтағы адамдар немесе нарықта не тренд болып жатыр соны әкеліп келіп сатады иә yeah, бұл тура сол уақытта көп ақша табады например маған келеді да айтады бір досым мен тюльпан сатып 5 миллион теңге таптым дейді да мен айтамын сен 5 миллион теңге тапқан жоқсың сен айына төрт жүз теңге таптың да өйткені ол бір рет сатады да сол үш төрт күн сатады да он екі ай бойы жүруі мүмкін то есть мысалы ол адам бір табады бүйтіп түсе береді сонда егерде бұл адам осындай адамдар сол немен сезонный нишамен не ақша табам десе қателеседі бұл адам миф Негізде? миф қандай ә, Миф. миф ну ә, таңдаған кезіндегі несі сезонный бизнес таңдағанда көп ақша табамын десе қателеседі негізі бұл былай айлыққа бөлген кезде бұл адам әшейін жаңағы традиционный нишаны таңдаған кезінде олар бір кезде бір айында мысалы жайлап жайлап көтеріліп ең соңында ана сезонный жасаған адамнан көбірек ақша таба бүйтіп айтсақ боладыма курш ұстаймын деген миф иә кур ұстаймын деген миф курш ұстаймын деген миф бұл жерде кушпен баямайсың сен иә кушпен бір рет моментте ақша табуы мүмкінсің иә бір кушта а енді бұл кісілер кімдер мысалы осы әр маусымда мейрамдарда осындай бір зат жүрген кісілер курш ұстап жатыр ғой курш ұстап жатыр аха олар кімдер бизнесмендер ме бизнесмендер ме жоқ бұны мен айтатын едім қосымша <ула> жасауға болады қосымша иә де сол нәрсе шынымен ниетің болып бітіп қалатын біліп тұрсаң бірақ бастап жатқан адам болатын болса ол бұндай нишаға лучше жақындамай қосың ол лучше шынымен традиционный барып всегда әрдайым дамып отырады андай миф сияқты иә бұл нәтиже тұрақты емес деген иә миф тұрақты емес лотерея ма қай бір жылы бұрын мамамда сол ненің алдында сегізінші марттың алдында гүлді алып алып гүл сатып көрген ғой жаңағы бір ауызта қарасам настроениесі жоқ не болды десем гүлім өтпей қалды гүлдернің бәрі бекерге тұр соған уайымдап жатыр ғой ертең уже жетінші сегізінші март болып жатыр түстен кейін үйге шай ішуге келсем и со кезде сол ғой анау бас көріп алады да бір екілер а бұл жерде ұтатындар бар оптовиктер бар уже жылдан үйреніп қалғандар бар бір төрт бес ойыншы солар нарыққа кім кіргізеді солар жеңеді да а былай массовыйға келмейді ол бизнестер да, онда бұл бұл андай бәрінің жолы болады деген миф қой онда иә кірсем болды ұтамын деген не ә, емес қой жоқ былай жаңағы сияқты кіріп кетіп курс ұстаймын деген өтірік ұлж жоқ ана жігіт мысалы бес миллион ұстады ол курс қой жоқ ол олол карна... тұрақты болмайды да жоқ бұл, бұл бұл адам андай ғой модель андай ғой бұл адамның негізі қалағаны бұл қазақтардың бәріне сөз, ұнайды маған өздерінеше системно стабильно әкеліп тұратын бизнес керек дейді көп адам сөз жақсы, сөз жақсы өз жақсы өзі алады бірақ ісінде бұл андай системный емес тұрақсыз өз бизнес таңдап жатыр да бұндай адамдар шы жоқ әркімнің айтатыны шынымен стабильно ақша түсіп тұрса екен дейді да бірақ жүгіргені барлығы осындай да там тез ақша түсуді ана жерде мысаы алғашқы бес миллин түскен кезде олкісіде елузя қалыптасу мүмкін мй ай сайын осылай болады менде деп и қаыптасқан ол соған байланысты ол еще тағы да бір ақша жарасып үйреніп қалуы мүмкін а келесі айларында отыр ғой просто онда менс мынау ғой иә бизнестағы куш ол тұрақты емес иә ол онымен қатты б так мынандай бір тағы бар еді неге байланысты жаңағы кушқа бизнеске байланысты бизнес еркіндік деген еркіндік бизнес ойлады ғой бизнес еркіндік так қызық давайте ашыңыз қуаныш мырза мен кішкене спорт ететін сияқтын ен жоқ мынандай ғой бизнес еркіндік мен оған жоқ жаңа не сияқты ғой аты еді инфобизнесті соңында деген сияқты ғой бизнес еркіндік ө, ол бірақ басында емес па басында емес и дофига басында емес бір сұрақ қояйыншы мәке сіз бизнеспен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды примерно екі мың он үштен бастап тоғыз жыл тоғыз жыл болды иә сіз қай өзіңіздің ойлаған нормальный деп ойлайтын ақшаны қай уақыттан бастап таба бастадыңыз постоянно тұрақты тұрақты түрде екі мың он үштен бастадым екі мың бір жарым жылдан кейін кішігірім басталды ғой негізі жоқ ол кішігірім емес саналмайы л енді мынандай ғой барған сайын аппетитім өсіп жатыр да мысалы қараңыз нормальны деген қандай ол қандай нормальны деген сенің басында кәсіпкерлікке байланысты бір иллюзияң болады ғой мысалы үшін менде иллюзия харби спектер болған то есть түгім жоқ бір харбиспек сияқты машинасы б р ол кәсікер емес жоқ енді кака разица бай адам деген образ ғой енді сондай болатын та әдемі офис сон то есть бір атрибуттар бар ғой әдемі офис әдемі машина әлі бұл не сен шыққан кезде сен бір жарым жылдан кейінгі табысыңды ойлап шыққан жоқсың н шыққан кезде шыққн кезде лкен бір какой то бір ойлап шықтың е ол кезде келетін болсақ енді екі мың он жылдан бастап қой ойлаңыз иә мен де солай ойлаймын потому что мен румидің кезінде енді жағдай понятное дело менде сол он тоғыз мен ойлаған суммаларды оған дейін конечно бизнесксе жүр анау мынау бірақ ол андай да енді қатты бір не, не болған жоқ ойлаңыз екі мен екі мың ә, алғашқы нені екі мың екі мың екі мың санамай ақ қояйын түркиядан екі мың екім, оннан бастап алатын болсақ мінесо тоғыз жылда келді ол мен алты жылдай х сіз құлан мырза менікі төрт жылда <қар? пас> 4 жылда, 4 жылда 4 келді төрт жылдан кейін келді иә yeah, жылдан кейін қараңыз бұл ақша иәақша енді еркіндік деген нәрсе бізде предполагается қара ақша көп значит ол еркіндік бір атрибут дұрыс па значит еркіндік примерно төрт жыл алты ж тоғыз жыл примерно алты жылға средний келіп тұр примерно бес алты жылдан кейін сен ойлаған ақша келуі мүмкін келмеуі де мүмкін егер еркіндікті ақшамен есептесеңіз бір жоқ енді қаржылық еркіндік бар оқ еркіндіктің бар еркіндіктің бірден бір атрибуты енді ақша ғой бір бұл жерде еркіндік па или нен ма ыы түсінбей тұрмын да соны қалай еркіндік еркіндік деген нәрсені адам көп адам қалай түсінеді жаңа марған аға түсіндірп береді ғой маға иә інде жоқ ол кісі свобода туралы айтады ғой иә біз ол емес пеенді ол или былай деп айтса болатын шығар қуаныш мырзанікінкі мысалы әшейін жұмыста жүрген адам тоғыздан алтыға дейін жүреді мысалы да сөйтеді да ол бір уақытқа тәуелді а сен бизнесқа келген кезде сен одан да больше жұмыс ітейсің ғой негізі жоқ қараңызш бір айта алмайсыз ғой еркін емессің деп жоқ былай асайыші қараңыз біз мысалғ алайық кәдімгі адам тоғыздан алты айлық аз значит бұл қалаған нәрсесін ала алмайды бір еркіндік шығамын десе шыға алмайды екіншісі уақыт жағынан тәуелдіббас жоқ д бастығы бар тоғыздан алтыға не істейді бірақ миллиондар табатын топ менджер конено жоқ қараңыз енді осыған альтернатива ретінде мына альтернатива ретінде қандай болу керек уақытты флексибл то есть уақыт андай уақыт жағынан еркін болу керек екіншісі ақшасы жағынан еркіндік болу керек үшіншісі бас жағынан еркіндік болу керек қой енді еріндіктің о үш жағын алатын болсақ қамтамасыз ететін болсақ ше получается айтып отырмыз ақша сен ойлаған ақша сен стабильно жақсы жұмыс істейтін болсаң ол примерно төрт бес жыл может быть одан да арық кетуі мүмкін сен ойлаған ақшаға жету үшін басында қиялданып жүрген ақшаға жету үшін хоть қандай сумма болсынрниы жоқ мүмкін не факт мүмкін екіншісі уақытқа байланысты уақытқа байланысты уақытта енді аз жұмыс істеймін жаңағы келемін қалған уақытымда тұрамын андай мындай деген бір ой болуы мүмкін енді білмеймін ііі ә, с сіз, маған қарағанда енді сіздерде ііі бұл сезім бір свежий шығар бірақ енді маған румиде жүрген кезде мен нереально он алты он тоғыз сағат жұмыс істегенмін өте аз ақша табасың то есть как бы и сен ақша таппайсың да ол жерде қатты шы бірақ ер, жақсы көресің сүйесің бөлек әңгіме егер уақыт жағынан есептейтін болсақ менде ол еркіндік болған жоқ сіздерде здердеаймысалы мысалы просто қазір не қылатын сияқты келтіретін сияқты мен 2015 мың он бесінші жылы жаңадан уже жа, универ бітірдік оның алдында бірнәрсе сатып жүргенмін сөйтіп 2015 мың жылы менің группаласым ой жаненде класстасым барады да жұмысқа тұрады и қараймын ананың өмір, өмірі менің өміріме қарағанда кайф сияқты да мен мына жақта кәсіпкермін вроде как кәсіпкермін анау бір үш жүз мың төрт жүз зарплата алады өзі мен са санап келсек ана жанында мейіржан деген нем бар партнерым бар екеуміз санаймыз ең соңында екеуміз отыз отыз мыңнан бөліп алып тұрдық та бірақ біз ешқандай еркін емеспіз да ана жерде анау ананың отпускы бар ол суббота воскресенье күні демалады ол шы ал бізде ондай ешнәрсе жоқ та ну осыны айтып жатқан сияқты қуаныш мырза жоқ уақыт жағынан ұл қайтадан айтыамын иллюзия деген нәрсе андай ғой басында сен ойлаған нәрсе мен шындықтың арасындағы айырмашылық қой бірақ қараңызшы аға мына жерде мынандай кілтті момент сіз өзіңіздің қалауыңызбен айналысып отырсыз ба сізге біреу соны істе деді ма өз басыңызға өзіңіз алып алдыңыз ғой оны иә yeah. еркіндік емен не yeah. бі, біз бі. ауру екенбіз мойындадық жоқ еркіндік емен неене ол жоқ <laughs> <А, laughs> анау амал жоқ істейді ол демалысқа еріккеннен бармайды ол демалу үшін барады өйткені он бір ай қадалған ол одан кейін еркіне қарсы заттар істеген ол, ол. Uh -huh. менің ойымша анау еркіндік мысалы мынадай болуы мен жұмыста аптасына қырық сағат жұмыс істеймін мына жақта там кәсіпкерлікке келдің сен тоқсан сағат жұмыс істейсің аптасына бірақ еркіндік ол екен біз как раз сол т айтып жатырмық қой идея қандай еркіндік деген нәрсе мынандай сен ойлағанда, тек қана сен соны қолақ беретін болсаң бұл жерде қараңыз бұл жерде ключевой момент сенің өзіңнің қалауыңмен сүйікті ісіңмен айналысу ғой сүйікті сүйіктісі дегенде сон өзің ұнататын бір істі айналысу егер де сен ол оны сен ключевой моментқылы алмайтын болсаң ол емес саған ключевой моменті саған ключевой моменті мынаның сырттағы атрибутикасы болатын болса біз айтып жотқан нәрсеміз қандай сен қалаған сумманы бес жылдан кейін алты жылдан кейін таба бастайсың екіншісі сен көп жұмыс істейсің аз жұмыс істеп көп ақша табамын деген не ғой иллюзия ыы ә, и үшіншісі бастық жоқ деген өткенде айтқанымыздай иә бастық көп болады то есть менің ойымша иллюзия аз жұмыс деп енді басында бизнеске келген кезде көп адамар ойлайды ғой қараңыз сүйікті іс ә, там ниша ол ққққққ, маңызды егер оны алып тастайтын болсақ о оны қызықтырмай келетін болса ол нәрсе тек қана сен сыртқы формасына қызығып келетін болсаң бұл миф жоқ қуаныш мырза сіз еркіндіктен бастадыңыз ғой еркіндікті қазір былай айтайықшы негізі еркіндік кішкене спорный болып қалды да ол адамның сонда жақсы көргеніне байланысты айта аламыз ғой иә А, а бірақ мысалы миф неде со бұл жерде миф әз, ә, еркіндік аз еркіндікке байланысты аз жұмыс істеп көп ақша табамын деген ол миф басын алғашқы төрт бес жыл деп айтайыншы а, а онды бізде миф емес қой ол не ол ол бәрібір түбінде соған жетеді ғой дұрыс па төрт бес жыл жоқ факт үчті жетеді а енді қара жетеді жоқ енді қараңыз онда бірден болады деген миф десек болады сөйтіп айтайық иә еркіндік потому что сен басында келдің аз ақша тауып қалып едің миф мынау сен қалаған ақшамен сен қалаған жаңағыдай аз жұмыс істеу бірден болмайды далеко бірден болмайды иә yeah, осы миф иә бұл л әдемі осы осы миф потому что істедің ә, бір жыл көрдің түгің жоқ болса талып қалуы мүмкін да иә талма ол миф ол нормально ол, ол правило игры yeah, ол жаман төртеу төртеу болды так кімде қандай миф бар басқа қандай нешеу болу керек негізі білмеймін ғой жап болс болды төртеуі түгел болса главный төртеда әрқайсымыздан да бір бір мифтан ба әрқайсымыздан жоқ еще тағы да ана маржан айта салайшы маржан жаңағы айтылып кетті ғой негізіше бірақ маржан айт салайшы мен соңғы кезде түсінген нәрсем ыыы ә, мысалы кей кезде қазір қарасаң барлығы маржасы көп бизнесқа келіп жатады да барлығы шы сөйтеді да бір жүз мың теңгелік затты сатты деп ойлайық оның мысалы себестоимості бес мың он мың теңге болсын оны он есе қосып сатып жатыр да неткен бизнес иә yeah, сондай бизнеске кіріп алды адам сөйтеді да бұл адам күніне он штук сатты деп ойлайық бұл күніге миллион теңге жасап жатыр айына отыз миллион жасайды бірақ екінші адам бар оның маржасы қатты қарамаған ол где то жеті мың теңгелік затты алады да жиырма мың теңге сатады бұның енді жиырма мың теңгеге сатқаннан кейін жақсы өтіп күніге алпыс штук сатуы мүмкін бұл күніге бір миллион екі жүз мың жасайды да айына отыз алты миллион жасайды енді қарап келсең мына маржасы өте үлкен бизнес та бұл как бы ең соңында көп ақша табатындай болып тұрады ғой бірақ ең соңында екеуінде алып келгенде операционный прибыль екеуінде где то отыз процент болады қарасаңыз екеуінде мысалы жүз мыңда мен отыз миллионнан там тоғыз миллион тапты бұл отыз процентін ал жаңағы жиырма мың теңгелік затпен бұл где то жеті мың теңге сегіз мың теңгеге алғанымен бірақ бұның отыз алты миллион обороты болғанынан бұл отыз проценті он миллион сегіз жүз мың болады да то есть не всегда маржасы көп затпен сен көп ақша табасың теориялық тұрғдан қоса кету керек бизнес теориядан ананы жазады маржаны есептейсіз енді ол түсінікті үстіне қанша қосып жатқан кезде екіншісі жылдамдықты сол маржаны сіз қаналыты жасап жатсыз мысалы із бір теңгеғана қосып жатқан болуыңыз мүмкін ә. но айталық там сағатына мың сатып атсаңыз сіз соны иә ол жылдамдық мүлдем басқа рөл ойнап береді да а бизнесқа кірген кезде тек маржаны ғана қарау ол іі сол бизнесқа дайын еместіктің бір көрсеткіші дейді да егер сен анандай кр жылдамдықтай көріп одан кейін барып кірсең ол бір есейгендіктің піскендіктің көрінісі все мен тағы бір негеқосайыншы не осы осы миф и тағы да мен соңғы уақытта воронка продажа байланысты мысалы бұрында рмпиға енді енді кішкене бір профессиональ болып кетуі мүмкін бірақ мынандай затты түсіндім да негізі бір этап бар ғой путь клиента бар барлығы келеді келеді бірақ арасында арасында өте маңызды бір ключевой этап табу керек ключевой этап сен сол жерге көп адам кіргізсең мына жерде клиент көп болады мысалы да мен бұрында былай ойлайтынмын тек қана осы путь клиента маңызды мына жерінде деп бірақ ол воронкада емес воронкада ключевой этап маңызды екен ше воронкадағы сіз сіз бұл миф емес инсайт қой негізі иә ну скорее всего умарадан алып келген инсайт қой негізі мен бұған байланысты керемет бір формула жасап бергем сенде үйреніп жүрген балаларға айт о ч кб т деген мен формула шығарғанмын орташа чек клиентская база транзакция саны деген сөз дә любой прибыль п саналады да орташа чек тб транзакция саны орташа чек оч орташа чек көбейткен кб клиентске база нклтны түсінбей қалдымтранакция осы формулаға осы формулада неге тб дейсіз ғой иә осы осы формулаға сен егер бизнесіңді сала болса, болсаң яғни сен бизнесті дамытатын болсаң или орташа чекті көбейтің керексің немесе сен клиентский база болу керек или транзакцияның саны болу керек та сонд соответстве ана жігіт сенің жігітің не істеген формуласын алатын болсақ біреуі жиырма мың теңге клиентский базасы енді пока бұл жерде несі адамның саны и танаы көбірек болып тұр да ұны шы ол то есть сондықтан да негізі қымбат нәрсе всегда жақсы нәрсе не деген мі білдірмейді мен негізі мыаған сенемін бизнесті или массовый сегменте стеу керек ил ең қымат сегентт стеу керек деп ойлаймын да мысалы су көздеріне бар да иә енді сіздер мысалы енді біраз уақыттан бері бизнесте жүрсіздер жаңа айтып ватсыздар ғой өздеріңіз басында не ойлап едіңіздер негізі бизнес жайлы мысалы егер өзімізге өзімізгекелетін болсақ та бағана енді ойда ойланып істеп жатырмыз ғ не үшін бизнеске кірдіңізд иә сол кездегі мысалы мифтардың бірі не орындал мысалы мен ойлайтымын ертең бизнеске барасың и жаңағыдай көп ақша таба бастайсың и бақытты боласың деген сияқты шы уже ақшаның вопросын өмір бақи шешесің деген сияқты ш бір бір мысалы мен бір бес жылдан ба, кейін иә бес жылдан кейін ә, ақшаның вопросын шешіп тастағым келді деген сияқты мен келгем да негізі бизнеске кіргендеше чтобы ынау шаршап кеткенсің ғой ақшаны жеткіз жеткізе алмастанш қарызың надаыл үйдегілер сұрай береді не былай жетпейді не қалаған нәрсеңді ала алмайсың не шыға алмайсың деген сияқты шы и келген кезде сондай болған да оказывается уже кейін ақша көп тапқан екен де мен кейін түсіндім да оны сен уже дұрыстап не істей алмасаң ол точно саған өмірді именно бақытты болуыңа алып келмейді өйткені ол аңағ ә, аз ақша бар кезде өзін қуаныштған иә иә бақыт бер мен, мен, мен кіріп шығып кеткен адам ретінде айтайыншы ә, мен, мен андай бір керемет құлшыныс болған жоқ менде ше бизнесқа кіремн деген бір мен жұмыс болды университет руслан берден сияқты о мен ол ә, кісінікі білмейді екен әйтеуір менкі андай болд ір таныстарым болды достарым солар бизнес бастағысы келді жаңағыдай бірдеңе істеу керек деген ниетпен жүрді и олар жаңағыдай бастайық бастайық сен басшы бол сенің басың бар ғой деп ана бір сөз бар ғой кейде үндемей қою керек дейді да адамдардың күмәнін сейілтпеу үшін ше сөйлеп сен нақты ақымақ екенің көрсекенге деін дген сияқты сол жерде мен жүрдім біраз ба тартынып ше шо, өйтпей сөйтіп не керек бастадық соң ақыры түсіндік қой ана жерде көп қателік жібергенімізді ше менде бір қатты бір құлшыныспен емес сол кісілердің итермелеуімен себебімен кірдім сол қалай кірдім солай шықтым ғой өздері кіргізіп өздері шығарып тастадыиә өздерібизнес көп ақша бере береді типа бизнесқе ақша салмау керек сен короче биз ақша бере берсін бере берсін а негізі тм қырық процент қайдан салып отыру керек қой бизне далше жүру үшн 40 проценттіге максимум ал деп айтатынбыз біз ше иә ол бизнеске қық алсаң ол мықты бизнес боли... асынға, қой жоқ қырық процент жоқ жоқ прибыльдің прибльің мен негізі гамиде ай ай айттық қой алпыс қырық деген формула бар да қырық процентпен өмір сүр алпыс процент бизнеске сал дегенші ол прибльден общий емес ше таза иә таза прибыльдан ақша түсетін болса максимум кім айтады ғой ан максимум қырық ал ы алпыс процені қайтадн бинес ал фондың бар инновацияң бар неңе салдейді да сол кезде да, оның бәрі таза табысқа дейін есептеліп кетпей ма жоқ таза табыстан кейінгі түскен таза табысының өзін солай істейді а марғонаға да марона а елу делле стейді бізде шынымен жаңағыдай көп кездеседі біз ана мb да оқыған кезде көп көрінеміз сондай кәсіпкерлер көріне, жаңағыдай құлан мырза айтқан сияқты келеді бір андай бір толқынға түсіп қалады ух куш ұстайды соны алады да түгел жаңағы білмеймін соңғы көлік модельді алады немесе жаңағыдай үй салып тастайды а бизнес өліп қалады да ана жерде қайта салма тағы бір миф бар бесінші мифті айта салайықшы бизнес ын бес қой бесіншісі ма осы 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 бола слсын мынаны былай оформлять етсе болады бизнестің ақшасы менің ақшам деген ше вот сол лкениә бизнесте касса бан менің қалтам екеуі бір болып кетеді да ең үлкен авария авария осы жерденболады кассоара осы жерде болады кәсіпкерліктің мен енді бір өзім алты этабын айтамын жаңағы басындағысы экспериментатор одан кейін стартап проект стартап компания сосын барып қандайденее ғой интеграторрек интегратор одан кейін барып новатор одан кейін барып акционер депші сонда бизнесте алғашқы үш төрт жыл ені же үш төрт жыл может бес жыл шығар мен жасаған қателіктерім қандай қателік деп айтатын болсаңыздар негізі біз компаниядан айлық алып отырмыз да басшысы ретінде бізде екі компаня компанияда екі түрлі біз ақша шығарамыз кеше маған кім айтады разбор жасап жатырмыз да саған сенің өмірде арманың бар да сенің ше өмірдегі арманың шетелге шығу мау бірнәрсе самолет машина бір нәрсе деген сияқты ше бұл өмірдегі арманың бұл арманды бұл ақшаны кім финансировать етеді деймін да менші кім финансировать етеді көп адам бүйтіп айтады да клиент дейді там біз дейді там кәсіпкер дейді сосын айтамын да мен жоқ бизнес финансировать етеді сен мына өмірдег арманыңды сен кәсіпкер ретіндес бизнес финансировать етеді бірақ бизнес бұған екі түрлі немен ақша, ақша береді сағаншы каналмен береді бірінші канал сен бұған басшысы болатын болсаң директор ретінде аласың екіншісі кәсіпкер ретінде сен уже ужес бұл жерде директор ретінде операционнйдиректор ретінде аласың бірақ кәсіпкер ретінде сен тек қана дивиденд аласың сенші ә, дивиденд а енді бізде өкінішке орай қалай проблема болады бізде ә, айлық та саналмайды өзің өзі пейл айлық қоймайды өзіңе және екіншісі ә, бүкіл дивидендті сыпырып ала салады да скассадаыша ә, басында ең бірінші бір алғашқы бір жарым жылдай ма бір жылдай ма мен ойлаймын кәсіпкер өзінің бизнесіне айлық қой керек как будто айлық сияқты өзі қаншаға жұмыс істейтін сндай айлыққа, мысал үшін үш болса мың төрт болса соған күн көру керек есть ақша екінші бір жарым жылдан кейін уже компания компания аяққа тұра бастағаннан кейін мен ойлаймын өзінің, өзінің өмірін стандарты көтеретін айлық болса болады біреуде бір миллион может қанша береді өзіне қанша айлық қалайды бірақ ол айлық одан көп түсі даже екі миллион үш миллион пайда таып атсы да ол қалған ақшаны компаниясына қалдырады одан кейін бір үш жарым жылдан кейін барып может быть ол егер компанияда әлі басшы болып жүрген болса айлығымен дивиденд алады желательно үш айда бір рет максимум yeah. es, ай сайын емес үш айда бір рет алу керек та вот осы модельді өтіп шыққан кезде ғана сенде какой то более менее стабильность болады а өкінішке орай біздегі жаңағы ненің кассаның бизнесінің айлығы ақшасы менің ақшам деп кассаның ақшасы менің ақшам деп өйлайды ә, бірақ бизнеске өзінің ақысын бермейді да сондықтан егер ойлаймын міндетті түрде бизнес ашатын кезде оған сен директор болатын болсаң директор ретінде айлығыңды қой и айлығынан көп алма да ақша жетпей жатса айлығыңды көтер өзіңнің кәдімгі базада болатын болғаннан кейін бірақ ыы ә, андай бір алғашқы айдан өзіңнің қалаған квартираң қалаған машинаңды алатындай айлық қойып қажеті жоқ ол кейін бизнес яққа тұрғанан кейін болады әңгіме да сұрақ қуанаш мырза жаңа айттыңыз ғой ә, алпыс процентін қалдырып отыру керек депші осы ақша қайда жұмсалады ә, бұл ақша негізі маркетингке жұмсалады маркетинг деген не ол полый смысл этого слова маркетинг полный смысл этого слова то есть ол жаңа продукт нарықты зерттеу там жаңа сегмент жасау одан кейін барып неге байланысты жаңағы жаңа воронка жаңа воронкаға байланысты то есть толық цикл маркетинг бізде біз ойлап жүрген маркетинг сату болып кеткен ғой негізі йлас қой маркетингде прйс плейс промоушен продкт деп аталады да жаңа өнім шығару то сть осыған бағытталу керек та ақшалар бос ақшалар тоесть маркетинге осыған бағытталса сонда ол предполагается что бизнес одан да көп ақша алып келеді мысалы үшін былай ойланатынын да там акция бір нәрсе иноват бір нәрсе болып ғой жаңағы акциялар финансовый грамотность деген байланысты егер менің компаниям елу процент доходность беретін болса не жаңағы нарық там там айталық отыз бес процент прибыль беретін болатын болса годовой онда бизнеске салған жөн деп ойлаймын да менші сен өзің кәсіпкер ретінде бизнеске салған жөн деі иә ә иә иә ол то есть ол ненің логикасы бөлек қой енді ол жаңағы биржа отыз бес берсе биржа отыз бес берсе uh -huh. сен компанияң компания елу процент беретін болса елу процентке ақша салған выгодно да понятное ол риск... елу берсе е, е, салған ақшаң вложенный деньги ол по люому береді да вложенный ақша yeah. беретті, нақша, бір жылда елу береді негізі ше ақша uh -huh. hmm. то есть мысалы үшін сен былай ойлайсың ғой бизнес жүрді сен жылдың басында бір теңге салдың ол жылдың соңында сол бір теңгені бір жарым теңге қалатын болса и бір не бар акция бар -тенге салдым, сауындау, бір теңге салдың жылдың соңында ол бір отызбес болады бір бір жарым қылмаса мысалға негізі ол бизнес түге жата ма жатпай ма жо жатады ғой доход мысалы үшін минсовой компаниялар бар ғой мысалы әлі барғоймысалыәо тесланың өзі кешеге дейін минусовой болып келді ғой минусовой егер қылмаса деп айтсыз ғой қылмай дегенде убыточный болды ғой убыточный убыточный компания болды операционный убыточный компания болды сегіз он процент қалатын нелер бар ғой к оптовый компаниялар бар үлкен ол андай ғой бір сделкадан о операция көп не таратса болады да отыз бес қырық процент жасауы мүмкін да ол иәалпыбір жылда бес миф атадық иә пока енді осы өткен тақырып біздің шеберлік тақырыбын до конца давать етпедік негізі бірақ может быть рамазанға байланысты бір может бір нәрсе істеріміз орамазана шығамыз ғой әзірге бүгінге енді осы сіздерге рахмет бүгін осы жерден көргендеріңізге бір конкурс жасаймыз ба не е, қалай істесек боладыә қалай конкурс жасайық ә, қандай миф бар не күтесіз бизнестен соны жазыңыздар екіншісі ә, қандай миф болып еді қандай нәрсені ойлап едіңіздер одай емес болып шықты соны жазсаңыздар болады ә, бір он адамға бизнес симфон кітап қазір бүгін берсек кайф болатын шығар ә, енді бірінші комментарийға ә, байланысты қандай несі не күтесіздер кемі үш сөйлем и ә, және де бизнеске байланысты ә, не күтіп едіңіздер одай болмай қалғана ә, жазсаңыздар ә, бизнеске байланысты болатын болса қиынырақ қой енді более деп ойлаймын сол кісілерге біз он кітапты меррбек мырза екеуміз қолымызды қойып береміз кәсіпкерлерге байланысты ал не күтемін дейтін адамдар болатын болса олар да жазсын ол бізге контент сұрақ келесі жолы неге болады да бір ә, мүмкіндік болады болмаса ол кісілерге он кітап берсек болатын шығар білмеймін қалай болатынын көріңіз иә пока он кітап кәсіпкерлерге не күтіп едіңіздер қалай болды сөйтіп жасайық ең топовый лайк алған комментарийға біз мербек мырза екеуміз қолымызды қойып беріп жібереміз иә кәсіп үлкен еңбек жасады рахмет бүгін осымен тәмәм қырық бесінші шығарылым қырық бесінші шығарылым оңай емес и оңай емес қырық бесінші шығарылым құлан мырза сіз келіп елдер қуанып жатыр жоқ болып кетпей жүріңіз біз курні біз құланмыра үнемі шақырамыз келмейді ғой иә то Ту турцияға кетіп қалады кетіп, нақа кетіпқады тна то москва кетіп болады, бізде кенеі жоқ сондықтан ә, бүгінгі осы мен тәмам 45 бесінші шығарылым оңай емес бізбен бірге болғандарыңызға рахмет ә, бұл подкаст бүгінгі шығарылым пайдалы болады деп ойлайтын болсаңыз сол ватсапқа да жіберсеңіз болады кстати ол тегін деплатны е ойап жүрген болсаңыздар лайк подпискаларыңз жасаңыздар бізге де бұл маңызды көргендеріңіздей жүз отыз сегізінші видеода енді жүз отыз сегіз мың подписчик жинау керек шығар енді тренд солай шығар иә все рахмет бірге болғанымызға қуаныштымыз құдай қаласа келесі шығарылымда жүздескенше рахмет